Қымбатты көрермен, біз эфирімізді әрі қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға жайғасқан меймандарымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Сақтаған Байышев атындағы Ақтөбе облыстық әмбебап ғылыми кітапханасының бөлім меңгерушісі Бейсова Гүлзада Бағдәулетқызы және Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің аға оқытушысы, тарих ғылымдарының кандидаты Есменбетова Айнагүл Мейрамбекқызы бүгін біздің студиямызда қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Таңға көңіл күй қалай? Керемет. Енді бүгінгі біздің эфирімізге, студиямызға сіздерді шақыруымыздың да белгілі бір себебі бар. Себебі алаш қозғалысының қайраткері, дәрігер, ұстаз, ғалым Халел Досмұхамедұлының биыл жалпы туғанына 140 жыл толып отыр екен. Енді осыған байланысты қандай іс-шаралар жүргізіліп жатыр, иә? Осы ұлы тұлғамызды ұлықтау мақсатында енді сөз басын Гүлзада ханым өзіңіз бастасаңыз. Қайырлы таң баршаңызға. Сақтаған Байышев атындағы Ақтөбе облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында әрбір атаулы күнге байланысты, әрбір тарихи тұлғаның осындай атаулы күндеріне орай бізде іс-шаралар өткізіліп тұрады. Соның бірі мемлекет және қоғам қайраткері, алаш қозғалысының көсемі, профессор Халел Досмұхамедұлының есімі баршамызға мәлім. Биылғы жылы туғанына 140 жыл толды. Осы 140 жыл толуына орай мына Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті және Марат Оспанов атындағы медицина университетінің тарихшы мамандарымен бізде үлкен Азат таңға арнаған жан өрісін атты тарихи танымдық кеш өтті. Осы кеште біздің басты қонағымыз болған, осы алдарыңызға келіп отырған Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университетінің тарих ғылымдарының кандидаты, аға оқытушысы Айнагүл Мейрамбекқызы бірге келіп отыр. Енді осы жөнінде ол кісі таныстырып өтеді толығырақ. Рахмет, Гүлзада ханым. Барлығымызға белгілі Халел Досмұхамбетов бізде қазақтың бүкіл ел болып тәуелсіздік жолында күрескен алаш қайраткерлерінің бірі ретінде танымал. Осы 20-шы ғасырдың басы бәрімізге белгілі. Ақтөбеде ғана аз ғана қазақ зиялылары бүкіл қоғамның ауыр жүгін мойнына артып, осы біздің болашағымыз үшін күресіп кеткені белгілі. Міне осы жерде мен Халел Досмұхамбетовтің орны ерекше деп айтқым келеді. Қазіргі таңда алаштанушылардың өзі осы Халел Досмұхамбетовті Әлихан Бөкейхановтан кейінгі екінші тұлға деп қарастырады. Жаңағы сөзімде айтқанымдай, яғни алаш десе Халел еске түседі, Халел десе алаш еске түседі. Яғни Халел Досмұхамбетовтың өзі 1893 жылы мынау Гурьев облысы, бұрын Гурьев облысы деп аталды, қазіргі Атырау облысы Қызылқоға ауданында нөмір 4-ші ауылда дүниеге келген. Жастайын оның тегіне келетін болсақ, шығу тегінің өзінде 5-ші атасы, одан кейінгі бергі аталарының барлығы да осы елге танымал би болған. Ата жолын қуған, өзінің халқына деген адал перзенті, адал ұлы осы Халел Досмұхамбетовтың осы қысқаша ғана ғұмыры өнегелі бұл саналады, өнегелі ғұмырға толы деп айтуға болады. Себебі ол кішкентайынан ауыл молдасынан білім алғаннан кейін Орал облысындағы әскери реалдық училищеде білім алады 8 жылдай. Одан кейін мынау Санкт-Петербургтағы императорлық әскери медициналық академияға түседі. Сол кездің өзінде бұл оқу орнына қыр баласының түсіп кетуі өте сирек жағдай еді. Бұл өзінің талантымен, алғырлығымен осындай жоғары оқу орнына түседі. Кейін жаңа бізге белгілі болғандай жаңа әріптесім айтып отыр. Қазақтың белгілі бір дәрігері болды осы академияны бітіргеннен кейін. Енді қысқаша өмірбаян айтып кетейін, енді осы жерде сол академияны бітіргеннен кейін ол Қазақ 1912-13 жылдары дағы жаңағы оба ауруымен күресте біраз еңбек жасайды. Ал енді таза саяси қайраткер ретінде оның көзқарасының қалыптасуына сол Ресейде оқып жүрген кезінің орны ерекше. Ол өзінің кейін мынау ОГПУ-дың тұтқанда отырған кезінде берген жауабында айтады ғой, мен Ресейге сол 1905 жылы революция қарсаңында келдім дейді. Сол 1905 жылғы білесіздер, енді осы жерде айтып кете берейін де тарихын барлығын қысқаша. Анау бізге белгілі 1905 жылғы Қарқаралы петициясы бар. Мұнда сол патша үкіметіне қарсы қазақ халқының сөз бостандығы, дін бостандығын талап еткен
13 мыңға жуық қазақтан шыққан өкілдер қол қойған петиция дейтін белгілі құжат бар. Соны ұйымдастыруды да осы басқасында Алихан Бөкейхановтармен қатар, Дулатовтармен қатар студент кезінің өзінде Халелді қатысқан. Содан кейін сол 95 жылы осы шараға қатысқаны бар, тіпті патша үкіметі тарапынан қуғынға ұшырап, тіпті оқудан шығып кете жаздайтын да кезең болған. Ақыр соңында сол оқуды бітіреді, бітіріп келгеннен кейін жаңа айттым, дәрігерлік қызметін атқарады. Содан кейін 17 жылдары ол білеміз бәрімізге белгілі қазан төңкерісі болды. Сол кездегі оқиғалардың барлығында жүрді, белсенді болды. Алаш қайраткері ретінде одан кейін мысалға мынау Алаш Орда үкіметіміз бізге белгілі 1917 жылы шілдеде, одан кейін 1990 айында Алаш және Алаш Орда үкіметі құрылған кезде осы ұлттық Орда үкіметінің құрамында болды, Алаш Орда үкіметінің құрамында болады. Кейін енді мен қазір тағы да тоқталармын. Одан кейін осы Алаш Орда үкіметін кейін қуғындалғаннан кейін бұлар жаңағы совет үкіметінен аластай бастайды бұл кімді? Халел Досмағамбетті. Бірақ басқа қазақ зиялылары сияқты сол 22 жылдан бастап ол Түркістан халық комиссариаты жанында жұмыс жасайды. Сол кезде ол ғылыми еңбектерін жүргізеді бірсыпыра. Сосын ең соңында енді білесіздер 37 жылдардағы алаш зиялылары қатарында бұл да қуғындалады. 39 жылы сол ату жазасына кесіледі де кейін өзі бұл ауруханада өкпе ауруымен қайтыс болады. Кейін 58 жылы ғана бұл ақталған еді. Енді қысқаша өмірбаяны осы, тағы да сұрақтар басында айтамыз. Енді түсінікті, осындай ұлы тұлғамыз, алаш қайраткері деп жатырмыз. Ұлықтау жалпы Халел Досмұхамедұлының біршама сол бір жан туралы біршама деректермен бөлісу, ол сізбенен біздің қызметіміз. Енді айтып жатырмыз ғой, алаш зиялысы, әдебиеттанушы, жалпы өзі де бір шебер аудармашы болған дейді. Алайда түпкі негізгі мамандығы оның дәрігер. Енді дәрігерлік қызметте нендей істер атқарды? Енді осыған бірі білсе бірі білмес, енді осыған толығырақ тоқталсақ. Жақсы, иә, сұрағыңыз орынды. Халел Досмұхамедұлы жалпы энциклопедист ғалым, жан жақты, тек қана бір саламен тоқтап қалмаған. Біз осы шараны өткізу барысында енді кітапханаға кітап оқуға оқырмандарды тарту ғой, кітап оқуды насихаттау, кітап оқу имиджін көтеру, осы тарихи тұлғаларымыздың өмір жолын, шығармашылығын насихаттау арқылы біз оқырманды кітапханаға шақырамыз. Осы шарада біздер тарихи тұлға тақырыбында үлкен кітап көрме ұйымдастырған болатынбыз. Осы кітап көрме барысында осы шараға келген студенттеріміз, жоғары оқу орындарынан және кәсіптік білім беретін оқу орындарының студенттері қатысты. Солар сол көрме барысында библиографиялық шолу жасалды. Сол кезде көбі жаңағы таңғалды. Бұл кісі негізі мамандығы дәрігер екен деп. Өмірбаянмен таныса отырып жалғастырып кетейін. 1909 жылы академияны бітіріп, үздік медальмен, алтын медальмен бітіріп шығады. Содан кейін 6 жыл аянбай қажырлы еңбек етуінің арқасында үздік дәрежелі дәрігер болып шығады. Міне осыдан бастап халқына дәрігерлік қызметін бастайды. Осы кезде тарихтан белгілі халықтың арасында оба, сүзек аурулары жаппай жүріп, адамдар көз жұмып жатты, бұл аурудың емін таппады. Ол кезде дәрігер жоқтың қасы, Батыс Қазақстан бойынша жалпы 40 мың адамға бір дәрігер болған екен. Осы Халелдің арманы халқын аман алып қалу, осыған ем іздеу, ем дом іздеп халыққа кеңес беру. Осы жолда ол көптеген ғылыми жұмыстар жазады. Осы ғылыми жұмыстарының арқасында ол императорлық қола медаліне ие болған екен. 1912-15 жылдарда Қазақ газетіне өзінің осы ем дом жайында түрлі дәрілік шөптер туралы жазған мақалалар арқылы ол өзінің қалқына алғашқы дәрігерлік көмек есебінде мінекей жариялаған екен. Осы арқылы халыққа кеңес берген. Және оның жануарлар, табиғаттану, адамның тән тірлігі, адам оқушылардың денсаулығын сақтау туралы еңбектер жазған. Міне осы еңбектер арқылы ол өзінің жаңадан тәй-тәй басып келе жатқан
қазақ медицинасына үлкен үлес қосты деп білеміз. Енді өзіңіз айтып жатырсыз ғой, дәрігер деген кезде көбісі таңғалды деп. Таңғалды. Расымен, әлде зерттеуді талап ететін тұлға. Енді алайда біздің осы уақытқа дейін жеткен осы бір Халил Досмұхамедұлы туралы біршама деректер бар. Енді өздеріңізде біршама кітаптардың деген әкеліп отырсыздар, иә? Көріп отырмыз. Енді өзіңіздің қолыңыздағы кітаппен таныстыра өтсеңіз. Енді осы Халил Досмұхамедовтың бірнеше шығармалары бар, енді соның барлығы қазір жинақталып, мына жерде ол мына кітапта енді қазақтың тәлімді ойлары антологиясы дейді. Мұнда жалғыз Халил Досмұхамедов емес, басқа да біздің алаш қайраткерлері, солардың шығармалары, солардың тәлімдік ойлары жинақталып отыр. Енді жаңағы жалпы оны ғылымға қосқан үлесін айтатын болсақ, қазақ халқының 20-шы ғасырдың басындағы зиялылары осы саяси өмірге араласа отырып, қазақ халқының рухани мұраларын зерттеумен, оны дамытумен айналысты. Бұл жерде әңгіме қайда жатыр? Мысалға, қазақ халқы азат болу үшін оның рух азат болу керек. Ал рухының азаттығында әрине оның қазақ халқының тарихы, өткен мұралары, мәдениеті, тілі, діні жатыршы. Міне осы жолда біздің алаш қайраткерлері, соның ішінде Халил Досмұхамбетов, қазақ халқының өткен мұраларын, айталық ауыз әдебиеті мұраларын жинақтап, халық арасына жүріп, этнографиялық дәстүрлерін жинақтады. Белгілі тұлғаларымыз, мысалға Махамбеттің, Мұратұлы, Шернияз сияқты жыраулардың бүкіл жырларын халық арасында жүріп, соларды жазып, неге түсірген таспаға түсірген, да, неге қалдырған жазбаға түсірген. Бұл жерде сондай қиын заманда өмір сүре отырып, осындай нәрселерді жинақтай алды. Бұл жерде олар түсініп отыр, халықтың болашағына керек нәрселер бұның барлығы. Себебі ол кезде білесіздер, енді кеңес заманы, ол кезде кеңес халқын құрамыз деп жекелеген ұлттардың мәдениеті, олардың ерекшеліктері, дәстүрлерінде жаңағы үміт оларға жаңағы мүмкіндік берген жоқ қой, жеке дамытуға. Сондықтан да сол кезде олар сол заманда жүріп, осы біздің рухани мұраларымызды сақтауға үлес қосты. Тіпті ана өткен ғасырда өмір сүріп кеткен Жалаң Төс батыр туралы да жинақтар бар. Кенесары хан туралы жазбалар, Наурызбай батыр туралы. Біздің дәл осы қазақ халқымыздың жаңағы тарихындағы белгілі тұлғалардың барлығын шығармаларын жинақтастырған. Енді бұл жалпы қазақтың рухани мәдениетіне қосқан үлесі ғой. Тек қана жалпы әдебиет емес, біршама ғылыми жағынан да біршама саланы зерттеген. Одан бөлек жаңа өзіңіз айтып отырсыз, енді нар тұлғамыз ғой, әдебиет саласына да қосқан үлесі де зор. Енді осындай бір ақпараттарды көбіне өзіңіз айтып отқан кітапханадан ала аламыз, иә? Осындай кітаптардың легі де біршама. Енді алайда кітапханаға келушілердің легі қандай, содан сұрайықшы. Қазіргі таңда ол сұрақ өзекті мәселе деп айтуымызға болады. Енді барлығында қазір ұялы телефон бар, интернет желісі арқылы кітаптарды алып оқиды ғой. Дегенмен ол кітапты қолға ұстап, әр парағын парақтап оқыған ол басқаша. Әрине. Сондықтан қазіргі таңда барлық, енді қазіргі таңда оқырмандар түрлі жобалармен айналысып жүр. Сол жоба аясында кітап оқуды бастады. Оқырманымыз көп, жақсы. Біздер енді кітапхана демалысшы жұмыс жасайды. Сондықтан мен бүгінгі таңда айтып кететін болсам, Халил Досмұхамедұлының енді жалпы еңбектері біздің кітапхана қорында бар, әлі де жетерлік. Тек мен сіздерге шамалы оқырман қауым таныс болсын деп әкеліп отырмын. Алматы баспасынан 2019 жылы «Адамның тән тірлігі» атты Халил Досмұхамедұлының кітабы келіп түсті. Бұл яғни Халил Досмұхамедұлының әдіскерлік тәжірибесі молайып, қаламы әбден ұшталған кезде жазған соңғы шығармасы екен. Яғни бұл анатомия кітабы. Жаңа айтып өттім, дәрігер болған, сол дәрігерлік қызмет аясында осы кітабын жазып үлгерген. Бұл негізінде 1927 жылы алғаш басылып шыққан екен. Ал 1930 жылдың басында баршамызға белгілі бұл кітапты оқуға тыйым салынған, қолданыстан алып тасталған. Ал одан кейін оны толықтырып қайтадан жазуға алаш қайраткерінің жағдайы болмады. Неге? Бұл кітапта барлық жаңағы адамның дене мүшелері, тыныс алу мүшелері, жалпы енді адам ағзасына қандай заттар керек, соның барлығына суретімен, көркем суреттеп, әдемілеп қазақ тілде түсіндіріп берген. Кітапхана қорында бар, келіп оқырмандарды алып оқуға шақырамыз.
келіп, үйде алып кетуге болады ғой, бұл кітаптар. Үйге алуға болады, иә. Үйге алып оқиды оқырмандарымыз. Ендеше шамалы бір қорытындылайық, иә. Енді алға қойған жоспармен бөлісе кетсеңіздер. Алда бізде әлі тарихи тұлғаларымыз көп. Алаш қайраткерлерінің алдағы жылда да үлкен атаулы күндері бар. Сол күндерді міне атап өтуде бізде оқырмандарымыз тарту мақсатында жаңа жоғарыда айтып өткендей кітапханамызда Елмұра ұлттық танымдық клубы жұмыс жасайды. Бұл клубымызда 18 жастан жоғары 20-ға жуық мүшеміз бар. Сол мүшенің бірі міне өздеріңізге қонаққа келіп отыр Айнагүл Мейрамбекқызы. Жастарға тағылымды тәрбие беру мақсатында үнемі біздер осылай байланыста жұмыс жасаймыз. Мен біздің университетте бірсыпыра осы алаш қайраткерлеріне арналған шаралар жылда жоспарланады. Бізде мысалға кураторлық жұмыстар деген бар. Сол кураторлық жұмыстарда міндетті түрде осы алаш қайраткерлері басқа да ел тұлғаларымызды, батыр тұлғаларымызды дәріптеп, олардың өнегелі өсиеттерін насихаттап жүреміз. Керемет, енді осындай тарихи тұлғаларымызды туралы біршама тың деректер айтылды. Негізі өзіңіздер айтып жатырсыздар, айтқаннан кейін таң қалып жатыр. Енді біз білмейтін деректер жетерлік, және оны таныту, оны насихаттау ол әрине осындай іс-шаралардың арқасында деп ойлаймыз. Сол себепті де Гүлзада ханым, Айнагүл ханым, сіздерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Осылай студиямызға келіп, қызықты деректермен бөліскендеріңіз үшін алғыс. Жұмыстарыңызға тек сәттілік тілейміз.